Алла Тағаланың өз пенделерін бір іске бұйыруында, немесе бір нәрседен қайтаруында көптеген хикметтер бар. Алланың әмір еткен құлшылықтары біз үшін аса пайдалы. Алайда біз оны көп жағдайда түсінбей жатамыз. Намаз қандай құлшылық? Оның парыздары қандай? Намаз оқушы кісі қандай әдептерге мән бергені жөн? Бағдарламамыз осы жайында болмақ. Ама халақтул джинна вал инса илля лиябудун. Мен адамдарды және жындарды тек қана құлшылық ету үшін жараттым дейді. Осы аяттан көретіміз, біз құлшылық ету үшін, намаз оқу үшін жаратылғандығымызды аңғарамыз. Сондықтан намаз бұл Алла Тағаланың бұйрығы. Намаз жай ғана әншейін сәжде рүкілерін, қиямдарын жасауменен форма ретінде оқылатын ғибадат құлшылық емес, ол терең мағыналы. Ол жамандықтан тосылатын шынайы адам нәпсісін рухани жақтағы және дене жақтағы іс-әрекеттеріңізді тақуадарлыққа өзгерте алған. Бақара сүресінде де келеді. Астағыз білі, уастағайын о бес сабыры уассала. Қандай да бір қиыншылыққа жолыққан сәттерінде бастарыңа қандай да бір мұсибат келетін болса, онда сендер сабырмен және намазбен жәрдем тілеңдер деген. Намаз күнәден сақтайды. Алланы еске салып тұратын екі үлкен құрал бар. Оның бірі Құран Кәрім, ал екіншісі намаз. Құран аятында «Кітаптан саған уақи етілгенді оқы, және намазыңды толық орында» деп айтылған. Намаз оқыған адам өзін бейне бір жаратушысымен тікелей тілдесіп тұрғандай сезінеді. Жаратушыны әр намаз сайын еске алып отыру арқылы жүректегі иман қуаты артады. Жаратушысын ұмытқан жүрек өлі жүрек. Ондай жүрек күнәға тез орнады. Алла субханаһу ва тааля бұл жерде расында намаз бізді арсыздықтан, күнәдан сақтайды дейді. Демек, адамзат баласы бұл намаздың өзінің қабыл болып болмайтындығын біз өзіміз біледі екенбіз. Ішкі жан дүниеміз сезеді екен. Неге? Өйткені Құранда айтып отыр ғой, бізді арсыздық пен күнәдан сақтайды дейді. Демек, адамзат баласы бір күнәдан тыйылмаса, тілі деген әлі бұрынғы боғауыз сөз айтса, ұрлықты қоймайса, жалпы күнә деген атаулыдан өз-өзі тыймайтын болса, демек ол адамның намазына бір қауіп бар деген сөз. Намаз оқы, расында намаз арсыздықтан және жамандықтан тыяды. Шынайы ықласпен орындалған намаз адамның бойындағы барлық жаманшылық атаулыны шығарып тастайды дейді. Яғни, сіздің бойыңызда қандай да бір жаманшылық болатын болса, өзгелердің атынан сөз сөйлеп қоятын әдетіңіз болатын болса, онда сіз ол арқылы намазыңыз арқылы кетер аласыз. Егер ондай қасиеттер сіздің бойыңызда жаманшылық қасиеттер болатын болса, онда сіздің намазыңыз дұрыс болмауының себебінен болып табылады. Неге? Себебі аятта айтып тұр. Арасында намаз барлық жаманшылық атаулыдан тыяды дейді. Намаз діннің тірегі. Намаз Алла Тағаланың әрбір мұсылманның мойнына жүктеген парызы. Оны тек имам молдалар ғана емес, өзін мұсылман санайтын әрбір жан орындауы керек. Намазды оқымауға ешбір жеңілдік жоқ. Тіпті айықпас аурудан бүкіл дене мүшесі сал болып, мүлдем қозғала алмай, тек кірпігін ғана қимылдата алатын адамның өзі ишара жасап болса да намаз оқуы тиіс. Намаз оқыған кісінің уақыты да, күнделікті өмірі де жүйеге келеді. Осы дүниеде ол жаманшылықтан тасқанның сыртында дүние ақыреттің бақытты болуымызға үлкен себепкер, екінші қияметте ол үлкен дәлел болады. Ал қабырда ол нұр дейді. Кім намаз оқыса, ол діннің діңгегін тіктеген болды дейді. Сондықтан намаз өте маңызды, әлхамдулилла. Әсіресе таң намазында тәтті ұйқыдан тұрып, суық сумен дәрет алған уақытта бүтін тұла бойларыңызда қан жүгіріп, денелеріңіз рахат алып, жүгіріп, дәрет алып жүргендеріңіз әсіресе адамға ләззатын білдіреді. Жеңілдік жүрмейді. Намаз әр уақытта, ол ауырып жатсаңыз да, ол қандай халде жатсаңыз да намаз оқу парыз айтылған. Оған еш кешірім жоқ. Ал ораза, зекет, қажылықта енді ол жағдайына, адамның жағдайына, денсаулығына, басқа жағдайларына қарастырылады. Бірақ намазда ондай ешқандай кешірім жоқ. Сондықтан кез келген уақытта біз намаз оқуымыз керек. Тіпті ауырып, тіпті хал үстінде жатсақ та біз көзбен болса да намаз оқуға міндеттелгенбіз. وَعَبُدُ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. Саған өлім сәті келгенге дейін сен солай Алла Тағалаға жалбарынып құлшылық қыл дейді. Яғни бізге қандай да бір қиыншылық келді ме, мұсибат келді ме басымызға, онда біз дереу Алла Тағаладан жәрдем сұрауымыз керек намазымыз арқылы. Сол арқылы бізге
көмек келеді Алла Тағала тарапынан. Алла Тағаланың бір жәрдемі келеді бізге. Ал егер де қандай да бір қиыншылық келетін болса, біз оған сабыр етпейтін болсақ, Алла Тағаладан жәрдем сұрап, намазымызды оқымайтын болсақ, онда ол қиыншылықтың артынан қиыншылық келетін ақиқат. Жәннаттың кілті намаз. Имам Мәліктің хадистер жинағында Алла Тағаланың құлдарына парыз еткен 5 уақыт намазы бар. Кімде-кім бұларды толық орындайтын болса, Алла Тағала ондай пендені жәннатқа кіргіземін деп уәде еткен. Ал кімде-кім бұларды орындамаса, Алла Тағаланың ондай пенделеріне берген ешқандай уәдесі жоқ деп айтылады. Алдыменен адам баласы ілім іздену керек. Ілімнен кейін барып, иншалла мінекей намазды бастайды. Пайғамбар әлейхиссаламның айтқанындай, мұсылман адам мұсылманға қолының ұшыменен түгілі тілімен де зәбір беруге болмайды. Мысалы, бір адам мұсылманға намаз оқисың ба деп айтсақ, оқымасын кәпірсің деп айтуға болмайды. Керісінше, ол адамға көркем мінезбенен, хасаналы хұлық мінезбенен намазға шақыруымыз біздің міндетіміз. Мен намаз оқыдым болды деуге болмайды. Аллаға құлшылық етуіміз керек. Удууни астаджиб лакум дейді. Алладан рахмет сұрауымыз керек. Алладан жәннат сұрауымыз керек. Иншалла мінекей сонда біздерге жәннат естері ашық болады. Енді хадистерді келтіреді. Егер жаңағы адам бірінші таң намазына тұрған кезде 3 жіп байлаулы тұрады дейді. Егер бірінші адам ниет етіп орнынан тұрғанда аузы бисмилла сөзін айтатын болса, ол шешіледі дейді. Екінші рет орнынан тұрған кезде, әлі дәрет алған жоқ, орнынан тұрған кезде ол екінші жіп шешіледі дейді. Ал енді үшінші жіп дәрет алған кезде ол автомат түрде шешіліп кетеді дейді. Ал енді қараңыз, көп адамдар ұйқы кезінде өте қатты қиналып жатады. Себебі неге? Себебі бірінші жатқан кезде адам ниет ету керек. Я Алла, ертең мен таң намазына тұрам. Ол демек ниетке де байланысты. Таңертең тұра аламын ба, тұра алмаймын ба деген сөз болады. Әлбетте арғай тұрғаннан кейін Аллаһты зікір етіп қоймыз керек. Ең болмағанда аузу биллахи мина шайтанир раджим деп шайтаннан Аллаһтан сақтанатын болса, ол сіздің арғай тұруға күш береді. Арғай не болады? Арғай тұрған кезде де адам өзіне күш керек. А тұру үшін де жаңа субханалла деген сөздерді көбірек айтса, сосын дәрет алғаннан кейін ол міндетті түрде намазға тұрады. Дәретке деген қиындық болады. Өйткені дәретке деген жаңағы ұйқы қысады, немесе тұрғанның өзінде де ары қарай қиналады. Ол кезде Аллаһты зікір ету көп көмектеседі. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Қалай ойлайсыңдар? Егер сендердің біреулеріңнің есіктеріңнің алдында өзен ағып жатса, және сендер оған күн сайын 5 уақыт жуынатын болсаңдар, бойларыңда қандай да бір кір қала ма? Деді. Адамдар: "Жоқ, уа Алла елшісі, ешбір кір қалмаушы еді" деді. Сонда ол: "Бұл Алла Тағала күнәларды жуатын 5 уақыт намаздың мысалы секілді" деп түсіндірді. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалям көзін көрген сахабалар, олар бұл дүниені барынша намазбен, құлшылықпен өткізген. Себебі білесіз бе? Олардың ұйықтар сәтінде, ұйқыға кетер сәтінде, жылы төсектерін көрген кезде былай дейтін болған екен: "Жәннат сенен артық" деп 2 рәкағат нәпіл намаз оқуға асығып тұрып кететін екен. Яғни өзінің бойындағы қандай да бір жалқаулықты, өзінің бойындағы бір кемшілікті кетіру үшін олар дереу намазға жығылатын болған екен. Аллаға ең жақын болатын сәт. Намаздың ішкі рүкіндерінің бірі сәжде. Ол пенденің әзиз басын жерге тегізіп, Алла Тағаланың алдында бағынушы құл екенін білдіретін негізгі сәт. Сәждеде адам өзінің нақты болмысын түсінеді. Шын мұсылман сәждеде жатып, құлшылықтың шынайы ләззатын сезінеді. Сондықтан да дін ғалымдары сәждені намаздың негізі деп есептеген. Намаз арқылы біз өзіміздің ақыретімізді құтқарамыз. Ақыретіміздің болашағы намазға байланысты. Сондықтан біз кез келген уақытта намаз оқуымыз керек. Тек фарз намаздармен шектелмей, нәпіл намаздарға да көп мұқияттылық, іштіқаттылық танытуымыз керек. Өйткені нәпіл намаздар сол фарз жетпеген қан фарз намаздардың орнын басатын нәпіл намаздар болып есептелінеді. Ертең қияметте Алла Тағаланың алдында ең бірінші сұралатын да осы намаз. Егер біз намазымызды толық атқарған болатын болсақ, намазымыздың сұрақ жауабынан өтетін болсақ, онда біз ары қарай қалған амалдарымыз жеңіл болады екен. Егер сіздің парыз амалдарыңыз, парыз намаздарыңыз толық болмаса,
Онда сүннет намаздарыңыздан алынады. Егер сіздің сүннет намаздарыңыз толық болмаса, нәпіл намаздарыңыздан алынады. Сондықтан да біздер парыз намазымыздың беріктігі бұл сүннет намазына қатысты. Сүннет намазымыздың беріктігі бұл біздің нәпіл намазымыздың көп оқуында. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Намаздағы сәжде уақытында құл өз Раббысына ең жақын саналады. Сондықтан сәждеде дұғаны жиірек жасаңыздар деп айтқан. Пайғамбарымыз айтқан екен, өзің нені әмірді орындап жасын, соны отбасыңа орындат дейді. Өзің неден тыйыласын, соны отбасыңа тыйылдыр дейді. Демек, өзіңе бір нәрсені харам қып көресің бе, өзің жанұяңа соны харам санайсыз. Өзіңе халал санайсыз ба, оны өзіңізге халал санауыңыз керек. Демек, ең бірінші жаңағы намазда ер азаматтың үйде отағасы намазда берік болса, ілімі де өте жаңа өзіне жетерліктей болатын болса, ол өзінің әлі әйеліне де бала шағасында әлгі тозақтың отыны болғаннан сақтайды екен. Сол себептен құрметті ағайын, бұл отбасы мен намаз оқудың өзі бұл отбасыға береке келеді. Намазды тастаудың күнәсі. Намаз пендені күпірліктен және ширк күнәсінен сақтап тұрады. Сахих хадистерде арасында адамды ширктен және күпірліктен айырып тұратын нәрсе намаз деп айтылған. Намаз мұсылманның берік қорғаны. Фикх ғалымдары оны тастап қоюды немесе оған немқұрайлы қарауды үлкен күнәлердің қатарына жатқызған. Әли радиллаһу тааланың бір сөзі бар. Кім егер бір адамға намазға келіп, ислам дініне бір адамды иман айттырып келіп қоятын болса, сен хайрон мен дүние ва мафиха дейді. Дүниедегі дүниенің барлығынан жақсы және дүниедегі бала шаға жиған тергеннің бәрінен абзал дейді. Бір адамға намаз үйреткеніміздің өзі. Енді сенімді хадистерде келеді, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, бір адам иман айтатын болса, бірінші иман айтқаннан кейін намаз үйретуші дейді Пайғамбарымыз. Сондықтан әрбір мұсылманға иман айтып, алғаш рет келген жаңа мешіт жағалап жүрген бауырларымызға да бірінші оның алдында намазды үйрету керек. Өйткені ол намаз оқыған жерде ол жамаатқа келеді. Намаз оқыған жерде ол әрқашан бес уақыт Рабби тағаласын есінен шығармайтын болады. Ал намаз оқыған жерде ол бойының дәретті таза жүруіне маңыз көңіл бөледі. Сондықтан бір адам тек иман айтып қана қойымен кетеге беру емес, оның өзінің нәпсісіне өте үлкен байлау болатын нәрсе алыс кете қоймайды. Намаз өте маңызды. Көп адамдар келеді, мен жаңа бала шағам баға алмай жатырмын, мен күн көре алмай жатырмын деп. Қарасаңыз 3-4 қана бала. Бұрынғы қазақ аталарымызда 10 бала болды, 11 бала болды. Оны ішіңе міндетсінген жоқ. Бір ел болып тәрбиеледі, қоғам болып бір әкесі тәрбиеледі деген секілді. Ал қазір 2-3 баланы баға алмай жүр. Бірақ мынаны білуіміз керек. Егер дейді хадис құдсиларда, хадистерде келтіреді, жинақтап айтатын болсам, егер 5 уақыт намазды адам өзінің өміріне ретіне бірінші жоспар етіп қоятын болса, Алла Тағала ол ризықты Алла өз мойнына алады деген. Демек, біз рызықты пендеден, я болмаса бір басшыдан сұрамауымыз керек, рызықты беруші ол Алла Тағала. Демек, егер біз 5 уақыт намазға уақытында, дер кезінде өтейтін болса, ол рызықты Алла шешіп қояды екен. Қандай жағдай болмасын, намаздарға өте сақ болғанымыз жөн. Оны шама келгенше уақытында, мүмкін болса жамағатпен оқуымыз қажет. Жасыратыны жоқ, көп жағдайда қутыршылықтың соңында жүріп, құлшылықтарымызға немқұрайлы қарап жатамыз. Мұның бәрі намазды тастап қоюдың қаншалықты күнә екенін сезіне алмауымыздан. Өмір адамға бір ақырет беріледі. Сондықтан, қысқа ғана ғұмырымызды ақыреттік азық жинау жолында барынша тиімді пайдалануға жұмсайық. Алла бізді намаз оқушы пенделерінің қатарынан етсін.